Сәлеметсіздер ме, оқушылар? Бүгінгі тақырыбымыз Шәкен жұлдыздары фестивалі. Бүгінгі сабақтың мақсаты сіздің меңгеретініңіз. Шәкен жұлдыздары фестивалі туралы ақпаратпен танысу. Тапсырмаларды орындау арқылы қазақ тілінде сөйлеуге дағдыландыру. Бүгінгі сабағымыздың негізгі ұғымдарымен танысайық. Тұсаукесер және көрермен. Бұл сөздермен сөйлем құратын болсақ, бүгін жаңа фильмнің тұсаукесері болды. Көрерменге отандық және шетелдік фильмдер көрсетілді. Балалар, енді мәтінмен жұмысымызды бастаймыз. Мен сіздерге мәтінді оқып беремін. Сіздер мұқият тыңдаңыздар. Себебі мәтін бойынша бірнеше тапсырмалар орындаймыз. Алматы қаласында 2003 жылы продюсерлік орталықтың күшімен алғаш рет Шәкен жұлдыздары халықаралық кинофестивалі ұйымдастырылды. Шәкен жұлдыздары кинофестивалінің мақсаты жас қазақ кинематографистердің кәсіби шығармашылығын шыңдау, әрі олардың түсірген кино туындыларын фестиваль кезінде көрермендерге көрсету. Ұлттық кино мектебінің шығармашылық дәстүрін сақтай отырып, одан әрі өркендету. Қазақ режиссерлері мен актерлерінің шығармашылық еңбегін жан-жақты насихаттау, жетекші киношыншылары мен кездесулер ұйымдастыру, фестиваль кезінде семинарлар мен шеберлік сыныптарын өткізу, мәдени шаралар ұйымдастыру. Шәкен жұлдыздары кинофестивалі кезінде ұлттық және шетелдік фильмдер көрсетілді. Кинофильмдер 4 номинация бойынша іріктелді: дебют, жастар киносы, студенттер киносы, анимация. Бірінші тапсырмада сөздерді сәйкестендіріп сөз тіркестерін құраңыз. Продюсерлік, мәдени, шетелдік. А. Шаралар. Б. Орталық. С. Фильмдер. Балалар, ойланып көрейік. Балалар, енді жауабын тексеріп көрейік. Продюсерлік. Орталық, мәдени шаралар, шетелдік фильмдер. Екінші тапсырмамызда суретті сөзбен жазыңыз. Бірінші сөйлем: біз отбасымызбен фильмін көрдік. Екінші сөйлем: 2003 жылы Алматы қаласында продюсерлік орталық күшімен алғаш рет халықаралық кинофестивалі ұйымдастырылды. Үшінші: кинофильмдер 4 номинация бойынша іріктелді: дебют, жастар киносы, студенттер киносы. Ал балалар, олай болса, ойланып көрейік. Ал балалар, жауаптарыңызды бірге тексерейік. Бірінші сөйлем: біз отбасымызбен «Тақиялы періште» фильмін көрдік. Екінші сөйлем: 2003 жылы Алматы қаласында продюсерлік орталық күшімен алғаш рет Шәкен жұлдыздары халықаралық кинофестивалі ұйымдастырылды. Үшінші сөйлем: кинофильмдер 4 номинация бойынша іріктелді: дебют, жастар киносы, студенттер киносы және анимация. Үшінші тапсырмамызда мәтін бойынша сұрақтарға жауап берейік. Бірінші сұрақ: продюсерлік орталық күшімен алғаш рет Шәкен жұлдыздары халықаралық кинофестивалі қай жылы және қай қалада ұйымдастырылды? Екінші сұрақ: Шәкен жұлдыздары кинофестивалінің мақсаты қандай? Үшінші сұрақ: Шәкен жұлдыздары кинофестивалінде қандай фильмдер көрсетілді? Балалар, ойланып көрейік, сұрақтарға жауап береміз. Балалар, енді жауабын тексеріп, бірге оқиық. Бірінші сұрақ: продюсерлік орталық күшімен алғаш рет Шәкен жұлдыздары халықаралық кинофестивалі қай жылы және қай қалада ұйымдастырылды? Продюсерлік орталық күшімен алғаш рет Шәкен жұлдыздары халықаралық кинофестивалі
2003 жылы Алматы қаласында ұйымдастырылды. Екінші сұрақ. Шәкен жұлдыздары кинофестивалінің мақсаты қандай? Шәкен жұлдыздары кинофестивалінің мақсаты жас қазақ кинематографистердің кәсіби шығармашылығын шыңдау, әрі олардың түсірген кино туындыларын фестиваль кезінде көрермендерге көрсету, ұлттық кино мектебінің шығармашылық дәстүрін сақтай отырып, одан әрі өркендету. Үшінші, Шәкен жұлдыздары кинофестивалінде қандай фильмдер көрсетілді? Шәкен жұлдыздары кинофестивалі кезінде ұлттық және шетелдік фильмдер көрсетілді. Балалар, келесі тапсырмамыз Шәкен жұлдыздары фестивалінің ең алғашқы лауреаты, қазақ киносын әлемдік деңгейге көтерген актерлердің бірі, фестивальдің президенті, КСРО халық артисі, отандық және кеңестік кинематографияның аты аңызға айналған тұлғасы Асанәлі Әшімұлы Әшімов туралы тоқталып кеткеніміз абзал. Олай болса, балалар, бейнематериалға назар аударайық. Асанәлі Әшімов. Әшімов Асанәлі Әшімұлы 1937 жылы 8 мамырда Жамбыл облысы Байқадам ауылында дүниеге келген. Асанәлі Әшімов шытырман оқиғалы фильмдерді ұнататын көрермендердің сүйікті актері. Ол Қыз Жібек фильміндегі Бекежанның рөлін шебер ойнаған. Бұл оның кинодағы ең үздік жұмысының бірі. «Атаманның ақыры» және «Транссібір экспресі» деген фильмдерін 55 миллионға жуық көрермен тамашалаған. Осы фильмдердің Қасымхан Шадияров деген кейіпкері көп жылдар бойы Асанәлі ағамыздың шығармашылығымен бірге келеді. Өйткені барлаушы Чадияров туралы екі фильм түсірілген, одан кейін «Манчжүрлік нұсқа» деген тағы бір фильм түсіріледі. Тек содан кейін ғана Чадияровтың өмір баянының жалғасын көрсететін фильм түсіру идеясы ойға келеді. Бірнеше жылдан кейін «Сіз кімсіз? Камырза» деген фильм түсіріледі. Мұнда өткен фильмдерде көрсетілген адам тағдыры бірнеше жыл өткеннен кейін қалай болғаны көрсетіледі. Қазіргі таңда Асанәлі Әшімов «Сіз қайдасыз? Камырза» деген фильмін түсіруді жоспарлап жүр. Сонымен қатар оның кино мен театрға қатысты басқа да жоспарлары өте көп. Төртінші тапсырмамызда Асанәлі Әшімов туралы негізгі мәліметтерді толықтырыңыздар. 1937 жыл, «Атаманның ақыры», актер, «Қыз Жібек», «Адам тағдыры» туралы қандай фильмдерде түсті? Балалар, ойланып көрейік. Балалар, енді жауаптарымызды бірге тексерейік. 1937 жылы 8 мамырда Жамбыл облысында Байқадам ауылында дүниеге келген. «Атаманның ақырында» Қасымхан Шадияровтың рөлін сомдаған. Шытырман оқиғалы фильмді ұнататын көрерменнің сүйікті актері. «Қыз Жібек» фильмінде Бекежан рөлін сомдаған. «Адам тағдыры» туралы «Сіз кімсіз как мырза» фильмінің бас продюсері және басты рөлде ойнайды. Сабағымызды қорытындай келе, біз сабақта негізгі ұғымдармен таныстық, мәтінме жұмыс жүргіздік, бейне материал бойынша тапсырма орындадық. Сонымен қатар Асанәлі Әшімов туралы ақпарат алдық. Сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар!